Нағыз еркек өзінің үш нәрсесін жасыруы керек. Біреуге жасаған жақсылығын, істеген ерлігін және түзде жүріп тапқанын. Болатын жігіт көпшіл, болмайтын жігіт кекшіл. Азынаған айғырды үйірде көр, адам сынған жігітті үйінде көр. Алғыр жігіт ақылына қарай іс қылар, олақ жігіт оңай жұмысты күш қылар. Ер жігіттің екі сөйлегені өлгені. Босаң жігітті бел үстінде бөрі алар, еркінсінген көкжалды ебін тапқан ер алар. Бөрі аулайтын жігіт бөрігінен белгілі, жау алатын жігіт серігінен белгілі, балта соғар жігіт көрігінен белгілі. Жаман болатын жігіт шегіншек келер, кедей болатын жігіт еріншек келер. Жау жеңетін жігіт жарағынан танылады, дау жегетін жігіт талабынан танылады. Жігіт арының құлы, жаман малының құлы. Ер өтірік айтпайды, жоқтық айтқызады, ер асылық айтпайды, тоқтық айтқызады. Жігіттің жігіті өз нәпсісіне ие болғаны. Жігітке ерлік те оңай, билік те оңай. Есебін тапқан жігітке ердің құны сөз емес. Пышақ болмас жетесіз, өзі болған жігіттің тегін сұрап нетесіз? Жігітінде жігіт болмаған, өмір есесінен құр қалған. Бай боламын деген жігіт айырбасшыл, адам боламын деген жігіт қарындасшыл. Әр жігіттің өз шығар биігі бар. Арғымақ бірде жалды, бірде жалсыз, ер жігіт бірде малды, бірде малсыз. Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек, жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек. Атты арбада көр, жігітті ортада көр. Нар малының жүні жібек, сүті бал, нар жігіттің аймағы ел алды мал. Түйе батыр шөл даладан өткенде, жігіт батыр еліне жау жеткенде. Арыстанды арыстандай жігіт алар. Ер жігітке серуен де серуен, сергелдең де серуен. Кемел белбеу бел сәні, кемел жігіт ел сәні. Жабайы аңдар жігітті бұзады, әулие әнбие иманды бұзады. Қиын сәтте тізгініңді босатпай, шапшаң да шебер қимылда. Жігіт болсаң, жігеріңді жасытпа. Азамат жігіт ауырса, көңіл сұрар досы көп. Жігітті жігіт демеңіз, ат мінбесе қатырып, жау жеңбесе жапырып. Қыздың жақсы жігітке шығуы, жігіттің жақсы жар таңдап алуы жеңіспен парапар. Ары таза жігіттің жаны таза. Жігітті ақылсынған даудасына, есерді батырсынған жаудасына. Қаршыға әлсіз болса қаз алмайды, ер жігіт малсыз құлаш жаза алмайды. Бұл дүние жұртты алдайтын бейне базар, әр адам өз әлінше базарлайды. Жігіттің көз тоқтатты қандайына, шешеннің тәңір берген таңдайына, батырдың қайрат берген жүрегіне, малының ырыс берген маңдайына. Кедейлік ер жігітке намыс емес, жоқ болсаң досың тағы таныс емес. Көпті көрген жігіт көсем болар төселіп. Жігіттің жақсысы дұрыс сөзге тоқтай білген, басқаның сөзіне тоқтата білген. Ер жігіт ел жұртының панасындай, жақсы әйел күллі жұрттың анасындай. Ақылды жігіт атқа да мінер, таққа да мінер. Алғаны жақсы жігіт әрқашан ісін оңдайды, алғаны жаман жігіт әрқашан тісін қайрайды. Тыртақай жігітке жыртақай әйел кез болар. Жақсы жігіт аяғыңның басын қосады, жаман жігіт ағаның жолын тосады. Жақсы әйел жігітке біткен бақ. Жігітті тоқтық қосады, тоқтық болмаса жоқтық қосады. Жас жігіттің жарасы жол жөнекей жазылар. Жігіт жиғанын жемейді, бұйырғанын жейді. Кемел жігіт кешірімді. Аттың азбасы бестісі, жігіттің азбасы естісі. Ер жігіттің өлгені ессіз болса алғаны, әділ бидің өлгені сөзінің болса жалғаны.